ақын, Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты Мұқағали Мақатаев Алматы облысы Райымбек ауданы Қарасас ауылында дүниеге келген. Мұқағали Мақатаевтың шығармалары туралы 700-ден астам ғылыми зерттеу мақалалары бар. Жазылар естеліктер мен туралы, біреулер жан еді дер өр тұлғалы, біреулер тұлпар еді дерде мүмкін бүтінделмей кеткен бір ер тұрманы. Бүгінгі бағдарламада ғасыр ақыны, халықтың сүйікті ақыны Мұқағали Мақатаевты еске аламыз. Бағдарламаның қонағы Мұқағали Мақатаев атындағы халықаралық қордың төрайымы Бақытгүл Қыдырбайқызы Мұқағали келіні. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсіз. Мұқағали Мақатаевтың жерлестері, қарасаздықтар ақынның барлық өлеңдерін жатқа біледі дейді. Сол рас па? Ол кісінің өлеңдерін жүрегі қазақ деп соққан екінің бірін алып барып сұрасаң, сол отан туралы, үш бақытым, соны айтады. Бүгін менің туған күнім өй пәләй, мына адамдар неге жатыр тойламай, банкет жаса бередім өзім-ақ, тәңірдің бір жарықпай-ақ қойған-ай, мына дүние неге жатыр үндемей, алаулатып тойдың шоғын үрлемей, құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мына шапам, мына ватым міндемей. Қарасаз енді ол кісінің туған жері ғой, кіндік қаны тамған жері. Сондықтан да ол жердің адамдары ол кісіні өздеріне бір мақтаныш санайды. Сол ақынның елінен, жерінен болғаннан кейін біздің өзіміздің міндетіміз деп ойлайтын шығар. Шындығында да жаңағы сол жердің кішкентай балаларының тілі осы атамыздың өлеңімен шығады десем артық айтпаймын. Сінер білер бізді басы бар жан, ал кеттік поэзия асыл арман. Поэзия сененде өзгеденде дәуірдің ақиқатын жасыра алман, сабырым ашуымды жасыра алман, қуанып ашынуды. Жел уақыт мінгізіп желмаяға алып қашып барады ғасырымды. Ауылға кіріп келген кездегі сол орталықтағы атамыздың мұражайы керемет бір қуаныш сыйлайды. Сол ауылдың еңсесін көтеріп тұрған ғимарат қой. Музейіне барған кезде оқушылар қарсы алады. Балалар орыс тілінде, қазақ тілінде, ағылшын тілінде жаңағы таныстырып, сол атамыздың өлеңдерін ағылшын тілінде, орыс тілінде, қазақ тілінде оқыды. Армысыздар қадірменді қонақтар, Мұзарт тауының мұзбалағы, қазақ халқының біртуар перзенті, ақын Мұқағали Мақатаевтың әдеби мемориалды музейіне қош келдіңіздер. Мақатаев Family Asset, Орақ, Кепсер and Озы. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы, қаным кеуіп қаталаған кезімде, сусынымды қандырсам бір болғаны. Бұл енді қуанарлық жағдай. Халықтың шексіз махаббатына ие болған адам ғой енді. Шексіз махаббат енді ол кісі халық ақыны деп айтуға болады. Қадір тұтар ғасыр ұрпақ халықтар, ұлы болып қалу қиын бәрінен, тірі адамға тірлік дейтін тамұқ бар, қарсалады ол орымен де жарымен. Күнделікті күйбең өмір уақытты ұрлаған, күйбең тірлік күйбең өмір, күйкөмірге құл болу да тым жаман. Мұқағали ағамыз бен Лашын апайдың аттары әу баста азан шақырып қойғанда басқаша болған екен. Неге өзгеріп кеткен? Мен бірінші кезде осы қорды ашқандан кейін осы ақын туралы көп жұмыстар жасадық, кездесулерде болдық. Сол кезде ол кісінің аты жөнін сұрап жатса, қалай айтарымды білмей кібіртіктеп қалатын. Сол кезде Лашын мамам айтып еді, ол кісі көз тірісінде Райымбек ата сияқты мен де келіндеріме өзімнің атымды ататам деп айтқан екен. Сондықтан да атаңның өзінің қалауы сен айта бер деді. Ол кісінің азан қойып атаған аты Мұхаммед Қали болған екен. Ол сөзді атаған кезде өте ауыр бола ма деген сияқты ол кісінің атын өзгертіп, осы уақытқа шейін Мұқағали атанып жатыр. Бұл да жаңағы халықтың сүйікті ақынына деген құрмет қошеметінің бір кішкентай ғана болса да бөлігі ғой деп ойлаймын. Ал енді Лашын мамама келетін болсақ, ол кісінің азан шақырып қойылған аты Ләсима екен. Қандай әдемі? Ләсима Лашын құсқа теңестіріп, ол кісінің мінезі, өр мінезді, ер азамат сияқты. Ол кісінің туыстары тәте, апа демей, аға деп атап кеткен. Солай ма? Лашын аға деп, шындығында да мінезі, өр мінезді,
сондай бір рухты сондай адам болды ғой. Ол ақынның әйелі бекер адам болмайды ғой енді. Ақын ауыл адам болса, мен ойлаймын, сол кісімен 30 жыл бірге өмір сүрген, Лашын мамам да сол Алла тағаланың жіберген адамы шығар деп. Лашын мамаңыздың көзін көрдіңіз ғой. Екеуісінің танысқаны туралы айтушы ма еді? Ол кісі ана ретінде менімен жиі сырласып отыратын. 30 жыл ол кісіден кейін өмір сүрді. Сол 30 жылдың бір күнінде де ол кісі сол атамыз туралы айтпай отырмайтын. Мынау радиодан өлеңдеріне жазылған әндері естіліп жатса, әйтпесе біреулер естелік жазып жатса, соның бәрін жинап, маған мынау архивті өткізген кезде атамыздың артында қалған мұрасын. Сол кезде қиындыларының өзі бір 2 том болатын дүние. Ол кісілер танысқан кезде ауылдың сыртында дейді, үлкен бір қаратас болатын дейді. Сол қаратастың үстінде сол айлы түнде сол жерде кездесіп, алғашқы балаң кезіндегі жазған өлеңдерін маған оқып беретін деп көзіне жас алып еске түсіреді. Ақ ұлпа жерді жапқанда, ағаштар сырға таққанда, бозарып атқан ақ таңда, бозарып тұрып ақпанда, есіңе мені алғайсың, есіңе мені алғайсың. Лашын мамам да өте өңлі кісі болған екен. Ақ сарының әдемісі, шашы ұзын, тілерсегінен түсетін сондай бір өзінің суреті де бар. Сол кезде ауылдың жастары спектакль қоятын. Атамыз ол кезде сельсоветтің секретары болып жүреді екен, ал Лашын мамамыз мектепте мұғалім екен. Сол кезде спектакль қойып, Қозы көрпеш Баян сұлуды жаңағы сахналаған екен. Сол сахналаған Қозы көрпеш Баян сұлуда қозының рөлін атам ойнап, ал Баян сұлуды жаңағы Лашын мамамыз ойнаған екен. Кейін қартайып, бұл кісі енді кішкене аздап ауырыңқырап, төсектен тұрмай жатқан кезде мен жанына барып қалжыңдайтын. Баян сұлу, тұрыңыз, күлкі қайда деп сол кезде қалжыңдаған кезде кәдімгідей сол еске алып, бетіне қан жүгіріп, өзінше бір әсерленіп, сол кезде ойлаймын енді. Атам екеуінің арасында болған жаңағы сүйіспеншілік есіне түсем екен. Шындығында да бір әсерленіп, кәдімгідей еңсесі көтеріліп қалушы еді. Мұқағали аға ол бір үйдің жалғыз баласы емес. Үйдің үлкені, әкесі соғыста қайтыс болды. Одан кейінгі балалар кімдер, олармен араласасыздар ма? Менің білуімше 3 ағайынды. 3 ұл, ол атамыз, одан кейін ең үлкен екен тұңғышы, одан кейін жаңағы Тоқтарбай ағамыз, одан кейін Көрпеш ағамыз болған. Бірақ енді Тоқтарбай аға да, Көрпеш аға да дүниеден озып кетті. Балалары бар? Балалары бар. Тоқтарбай ағаның 2 қызы бар, Көрпеш ағаның 1 ұлы бар. Сонан кейін осы Қытай Халық Республикасынан бізде Құлжадан бір кісілер келіп, біз енді кейін таныстық, тағы бір қыз болған екен. Ол қыз Қытайға қазақтар өтіп жатқан кезде, қиын кезді басынан өткізген кезде қазақтар сол кезде Қытайға кетіп қалған екен үйленіп. Содан сол кісіден бір қыз болған екен да, сол қыздың ұл қыздары бізбен араласып, сол қыздың қызынан тараған ұрпақтар осы жерге 2 болып көшіп келді. Жиендер. Сол кісілермен араласып тұрамыз. Атам мен Лашын мамамның жанұясында 5 бала дүниеге келді. Оның ең үлкені Ләззат деген, ол 9 айлық кезінде шетінеп кеткен екен. Одан кейін Майгүл ескіріп қалған кезде 11-ден асып 12-ге кеткен кезінде мотоцикл көшеден өтіп жатқан кезде қағып кетіп қайтыс болады. Одан кейін біздің үйдің отағасы, Жұлдыз ағаларың, ең үлкені қазіргі Жұлдыздан кейін Алмагүл деген қарындасы бар. Ол да осы Алматыда. Алмагүл қазір зейнеткер. Ол да кітапханада жұмыс істеп, зейнетке шықты қазір. Одан кейін Айбар деген. Ол Айбарға да арнаған өлеңдер көп болды. Күнделігінде де жазылған Айбар туралы. Айбар кішкене өзі пысықтау, сондай бір жанып тұрған балалар болады ғой. Өзі 2 метр бойы, иығы, бет түрі, келбеті, соның бәрі сол атамызға өте жақын еді. Сол Айбар кезінде «Лягушка Эдельвейс» деген кинода жаңағы түскен. Фантомасын дейіп кнопканы басады. Ал комиссар журналистке жақындап былай дейді: «Көтер қолыңды!» Фантомас ілгері кете береді. Бір терезені көреді. Сол жақтан мылтық атылады, тарс-тарс.
Оны журналист кетеді, журналист құлайды. Антамасы ха-ха-ха деп келеді. Сосын тағы да еңкейіп, барлық кнопканы басады. Сосын барлық ракета ұшып шығады. Біз осы үйленген кезде, келген кезде ол Есенинді, Пушкинді жатқа айтатын. Өте сондай бір талантты жанып тұрған бала еді, бірақ енді жұмыс істеп жүріп, жаңағы стройкада құлап, басымен құлап, содан ауыршаң болып қалды да. Сол осы... Ол үйленбеді ғой? Үйленбеді. Біраз уақыт болды, қайтыс болып кеткен. Айбардан кейін Шолпан деген ең кенжелері. Шолпан ол Қазақ ұлттық университетінде, филология факультетінде француз тілінен сабақ береді. Осы ағамыздың радиода 5-6 өлеңін өзі оқыған дауыс сақталынған. Соның ішінде бесіктегі бөпеме деген бір өлеңді өзі оқиды. Ол қай бесіктегі бөпеге арналған сонда? Негізі енді сол ең кенжесі, мен ойлаймын сол жаңа Шолпанға шығардым екен. Бесік басында деген өлеңін өз даусымен оқиды. Бұлқынып жатыр, келмейді-ау құрғыр шамасы. Бұлқынып жатыр таусылдау айла шарасы. Сәулемнің менің аяқ пен қолым матамай, бостандық берші мамасы. Тұмшалап қойдың несіне сонша қаусырып, шандудан бөлек қалған ба шараң таусылып. Аяқ пен қолым матамай, бос қой мамасы, кішкентай адам көрсетіп жатыр қарсылып. Жұлдыз ағаң енді өзін өзі тексеріп, осы менің әкемнің қаны, бір кішкентай бір несі, сәулесі бар ма екен деген сияқты. Сол прокуратурада істеп жүрген кезде, біраз бір бос кездерінде бір 2 общий дәптерге жазған екен. Онысын өлеңдер. Мен ақын емеспін ғой, бірақ ақынның ұрпағы болғаннан кейін өзімді тексерейін деп едім. Сол кісінің қаны менің бойымда бар ма екен деп тексерейін деп едім деп, содан кейін қанының бар екеніне көз жетті. Сол газет журналдардың бәріне де шықты. Әке сарыны деген бір жинағы шықты. 60 жылдығында арнайы шығарды. Мұқағали Мақатаев туралы қандай да бір үлкен кіші іс-шаралардың басы-қасында сізді көреміз, өте қуаныштымыз. Ақынның келіні болу, ол сіз үшін мәртебе ме, жоқ жауапкершілік пе? Әрине, үлкен жауапкершілік. Біз енді ауылдан шықтық, 2-ның бірінің қолында кітап болатын. Менің әкем математика пәнінің мұғалімі болған. Сонда біздің үйдегі әлемдік әдебиеттің барлығы дерлігі болды. Әрбір өлеңі, әрбір сөзі қазақтың жүрегіне жеткен, қазақтың сүйікті халық ақыны деп айтуымызға болады. Сондай ақынның үйіне келін болып келген кезде мен өзім кішкене ыңғайсыздандым. Ұлы адамның келіні болу мәртебесін алып жүре алам ба деген сияқты. Анамыздың өзі атамыздың дүниеден озғаннан кейінгі жалғаған дүниесін маған эстафета сияқты аманаттағаны, ол аманаты да анамның аманаты, ол да маған үлкен жауапкершілік. Сондықтан енді атамызға біз ол кісі дүниеден озғаннан кейін үйлендік, Жұлдыз екеуміз. Сондықтан да енді ол кісіге келін ретінде қызмет жасай алмадым, бірақ енді мына қорды ашып, ол кісінің рухына қызмет жасап жатырмын. Қордың жұмысы туралы айта кетсеңіз, сонда сіздердің басты мақсаттарыңыз не? Қандай жұмыстар жасалынып жатыр? Ол кісінің кезінде, көз тірісінде кітаптары жөнді шықпады. Енді көп адамдар ол кісінің әріптестері Мұқаң туралы олай айтуға болмайды деп айтып жатады, бірақ мен онымен келіспеймін. Өйткені қазір архив мен қолымда. Қарап отырсам, көз тірісінде шыққан кітаптарының кішкентай, пышақтың қырындай ғана, кішкентай кітаптар. Алғашқы кітабы Қарлығашым келдім деп, бірақ кейінгі басылымы ғой осындай кітаптар. Бұл енді қатты мұқабамен шыққан, бұны қордың артынан шығардық. Мұқағали Мақатаев. Қарлығашым келдің бе, қаршығадан саумысың? Аман есен жеттің бе, айыр құйрық науғысым? Оралдың ба тағы да өзің өскен ұяңа, оралдың ба сүйіктім, екеуіңде бармысың? Сайрауығым бұғалай қайда кеткен серігің, зияны жоқ зиялым өкпелетті сенігім. Түсінікті сүйіктім, түсінікті айтпенді, тұмар құсым кеткен ау тырнағында перінің. Алғашқы кітаптар мынандай болған шығар, пышақтың қырындай. Сондай кішкентай жарты баспа табақ, одан үлкені бір баспа табақ, сондай кішкентай кітаптар шыққан өкімет тарапынан. Орта Азияда ең бірінші болып бұл кісі жаңағы Дантені аударған
сол кітапты аударған кезде жүрегіне де денсаулығына да салмақ түсіп кетті ғой деймін деп Жүкен ылғи айтып отырады. Құдіретті комедияны айтып отырсыз. Құдіретті комедияны. Одан кейін де оны ешкім аударған жоқ. Ешкім аударған жоқ. Ең бірінші де қазірше соңғы болып аударған сол атамыз. Сол кітабы шыққан. Содан жаңа Қарлығашым келдің ба? Өмір дастан кітабы ол кісі ауруханада ауырып жатқан кезінде шықты. Басқа кітаптардың бәрі кішкентай. Алғашқы алдымызға қойған мақсатымыз Қордашқаннан кейін осы атамыздың артында қалған дүниесін жүректен шыққан өзінің ұрпағына арнаған, халқына арнаған жыр маржандарын халықтың қолына жеткізсек деген мақсат қойдық та, сол кітаптарын шығара бастадық. Өйткені ол кісі 45 жыл бір қысқа ғана ғұмыр сүрсе де, бірақ көп дүние жазып кетті. Халқын өте жақсы көрді, оны өздеріңіз білесіздер. Жаңағы ең бірінші бақытым халқым, мен соған беремін сөзімнің алтын екенін деп, сол сөзінен ақ білуге болады. Тағдыр дейміз ашына, талақ тағдыр күйбең тірлік алдайды, ақымақтың бақ боп қонып басына, ақылдыдан аулақ кетер бармайды. Көзден ақса жүректегі қан жылға, тағы біздер тағдыр дейміз жаншылып, тағы біздер ұрар бакеш тағдырға, ұстатамыз уайымды қамшығып. Тағдыр дейтін бос сөз жарандар, өтірікке санаңдар, тағдырыңды жасайтында адамдар, тағдырыңды білдіретін адамдар. Абай атамыздың энциклопедиясынан кейінгі ақындардың энциклопедиясы шықпаған екен. Сол біз бірінші болып осы атамыздың энциклопедиясын шығардық. Оған да дайындықпен келдік, 4 жылдай дайындалдық. Ағамызды ақын деп танығанымызбен ол кісі әдебиеттің басқа салаларына да қалам тартты ғой. Сол туралы айтып беріңізші. Енді ол кісіні тек қана ақын ретінде қарауға болмайды. Өйткені жаңа айтып жатырмын ғой. Ол кісі аудармашы ретінде де мысалға өте көп жұмыстар жасады. Дантен аударды, Евтушенконы аударды, Уолт Уитменді аударды, драматургияда да жұмыс істеді. Прозасы бар, әңгімелері бар. Жан-жақты кісі болған ғой. Өте еңбекқор болған, ынта жігерінің мықты болған, рухының мықты болғаны шығар. Бірнеше жыл бұрын біз ақынның ауылында болып қайтқанбыз. Сол кезде ұстазынан сұхбат алған едік. Сол соғыс кездерінде, одан кейінгі кездерде Бальзактың кітабы сонда сол Мұқағали мен еркіндікінде ғана бар. Тәніб Еркін деген ақынды білетін шығарсың. О да осы ауылдың несін. Соның екеуінің үйінен ғана көретінбіз соны. Бөлек мен деп көкірегін қаққан жаңағы мұғалімдердің үйінде, Забраянның үйінде, директорның үйінде ол кітап жоқ болатын. Ауылда жүрбақ, Москвадан «Вокруг света», «Иностранная литература», соң тағы да көп журналдарды поштамен жаздырып алып отырады екен. Ауылда жүрбақ, орыс тілінен, неміс тілінен сабақ берген. Кейін ол кісі шет тілдер институтына түсіп, соң 2 жыл оққаннан кейін мен өзіме керекті дүниені алдым деп, соң арғы тастап кеткен ғой. Ақынның туған күні болады, өлген күні болмайды деген пікірге қалай қарайсыз? Ол рас. Өйткені атамыз бір жағынан көп оқырмандары ол кісіні әулие ақын деп атайды. Ол да бекер емес. Өйткені ол кісінің творчествосын оқып отырсаң, сол әулиелігі жиі көрініп тұрады. Жаңа «Өмір дастан» деген кітапты алғаш шыққан кезде ұстазы Әбділда Тәжібаев атамыз туралы мынау поэзия әлеміне бір керемет ақын келді деп өте жоғары деңгейде бағалаған екен. Сол кітаптың бірін алып, жазып, Әбділда атамызға жіберген ғой. Соң кейін ол кісі бүйтіп қарап тұрып, жаңағы жазған автографына, Мұқаш мына жерде шатасып кетіпті ғой деп 27 наурыз деп жазған екен. Ол жазып отырған күн ол басқа күн ғой, ақпан айы ғой. Ақпан айы. Ақпан айында жазған, сол өлерінен 1 ай бұрын жазған ғой. Сол кезде өлетін күн өлген ғой. Кейін қарасы 27 наурызда ол кісі дүниеден озып кетті. Соң кейін өлеңдерінде де былай оқып отырса, әрбір өлеңнің өзі бір жатқан философия ғой. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тыясың ау қуанышты күлкіні, өмір деген бір жарық еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі,
пай-пай өмір өтесің ау бір күні. Ұйықтасам түсім ылғи тау кіреді деген өлеңін қарасам, соның ішінде өзі жазыпты. Түсе алмай қалып қойдым тау басында, 1 минутым тең келіп 1 ғасырға дейді. Сонда ол кісі өзі ғасырдан ғасырға кететінін айтып кеткен екен. Содан кейін 4 миллион халқым аман болса, мен жерде қалмаймын. Архивтен емес, әрбір қазақтың жүрегінен табыламын деп айтқан. Мұқағали ағаның бір керемет айтып кеткен ойы бар екен, соны оқып бергім келіп отыр. Ей қалам ұстаған қаламдас бауыр қарындастарым, халықты ұмытпаңдар. Халықсыз күндерің қараң, оны сүйемін деп байбалам салмаңдар, оған тек ғашық болыңдар деп. Қандай керемет, е? Иығым ылғи асылған, күнім бар менің түнім бар. Өзгеден ұрлап жасырған өзіндік менің мінім бар. Түзетер соны кімің бар. Тар кеудемде өшпеген, талықсып шыққан үнім бар. Көктеген бірақ өспеген бағымда раушан гүлім бар. Тыңдайтын үнді кімің бар, мәпелер гүлді кімің бар. Мұқағали ағамызды көзі көргендер әртүрлі бір оқиғаларын айтады, олар кейде тіпті әсірелеп жіберетін сияқты болып көрінеді, мысалы үшін мен көрмегеннен кейін. Сіз үшін Мұқағали адам ретінде қандай адам деп ойлайсыз? Мен өз бұрын ойлайтын осы ақын жазушылардың бәрі сондай бір тазалықтың символы шығар деп. Бірақ енді кейін келе көп мақалаларды оқып, газет журналдарды оқып отырып, ол ойымнан қайттым. Өйткені бәрі бірдей емес екен. Кейбір адамдар пендешілікке салынады екен. Ал енді атамызға келетін болсақ, атамыз енді кеңес өкіметінің қылышынан қан тамып тұрған кездің өзінде ол кісі дін туралы өлеңдерін жазып кеткен. Шындығында да нағыз, таза, періштедей, нәзік жүректі, сондай адал адам болған. Мұқағали ағаның өлеңдерінің әнге сұранып тұратындығын қазірге дейін жалғасы. Қазір де жас композиторлар іздеп жүріп соның өлеңдеріне ән жазғысы келіп тұрады. Сондай адамдар сізге көп хабарласа ма? Ол кісінің өлеңі өзі ән тілеп тұрады. Бір өлеңіне 4-5 композитор ән шығарған өлеңдері бар. Сондай да болады, иә? Сондай да болады. Сендерді іздеймін жан жағымнан, түндерімнен сәулелі таңдарымнан. Сендер жайды жазылған дастандардың тарағынан іздеймін аударылған. Құрбыластарым менің, нұрлы аспаным менің, гүлдерімнің іздеймін бүршігенен, жүрегімнің іздеймін дүрсіленен. 10 томдық шығарамыз деп отырмыз, соның 1 томдығын сол ғылыми зерттеу жұмыстарын кіргізейік деп отырмыз. Өйткені творчествосына докторлық, кандидаттық қорғаған жастар өте көп. Ақынның 90 жылдығына орай Жетісу өңірінде жанр әдеби драмалық клубы челлендж бастапты. Оны маған Әсел Оспан деген ақын сіңілім жолдаған екен. Қазір мен сол челленджді жалғастырып, содан кейін сізге ары қарай тапсырамын. Ары қарай сіз бір өлеңін оқып, содан кейін кімге тапсыратыныңызды өзіңіз айтасыз. Мұқағали Мақатаев, автограф. Көрер едің, шаламын ба, отпын ба? Түсінер ең, ақынмын ба, жоқпын ба? Кектендірген хан жәңгірде жоқпын да, кектенетін Махамбетте жоқпын да. Түсінер ең, ермін бәлде, езбін бе? Білер едің, артықпын ба, кеммін бе? Мен Спартак бола алмадым, амал не? Сенің өзің Цезарь болып көрдің бе? Сырым досы, жырым досы алдыңда, байқашы бір қуандым ба, жандым ба? Махаңдар жоқ, махаңдардың сарқыты, Мұқағали Мақатаев бармында. Апай, енді сізден күтеміз. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні, тиясың ау қуанышты күлкіні, өмір дейтін бір жарқ еткен найзағай, өмір дейтін көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгеміз. Өмір дейтін бүйім емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы, қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Атамыздың творчествосын өте бір жақсы көретін,
зерттеп жүрген, жаттап жүрген бір бауырым бар еді. Нұрсәрсен Өзбеков, Нұрсәрсен Болатайұлы деген. Соған шерешіп берейік. Жақсы. Әсерлі әңгімеңіз үшін көптен көп рахмет апай. Жазылар естеліктер нешелеген көрерміз оның бәрін пешенеден. Білетінім әйтеуір бірақ нәрсе көшеді өлең немесе өшеді өлең деп ақынның өзі айтып кеткендей Мұқағали Мақатаевтың өлеңдері жылдармен, ғасырмен, көшпен бірге келе жатыр. Біз ақын Мұқағали Мақатаевты ешқашан ұмытпаймыз.